Қайырлықым барлығыне көптен бері ойланып, қандай камера алам деп отзывтарды қарап, GoPro 11 камерасына тоқтадым. Енді жаңа тапсырыс келді. Енді ашып көрейік, оның түсірін ішінде не бар. Инструкциялары. Мына жерде мынау Quick деген программа арқылы программасын орнатады екен. Одан кейін мынау камера. Так, он ищет не у нас USB Type-C шнур. Вот один. Но крепление лара. А, блин, камера юзлит. Вот один. Но батарей. Одан кейін бұл нәрсе екен. А, бұл. Шлемге жабыстырып қояды екен. Камераны өзің қарай екен. Ашамыз. Жер сенсордағы барлық. Барлығын алып сап. Мен жерде. Мен жерде. Мына жерде батарея үшін. Мына жерде итеру керек, тарту керек. Ішіне қарасақ, еш нәрсе жоқ. Бірақ батарея кепті де. Мына батареяны салып, қосып көрейік. Ага, батарея салдык. На жерде мен флешка алып койгам. 128 гигабайттык. 10-шы класс. Жылдамдығы өте жоғары флешка. Бұл камераларға арналған. Оған салу керекті. Қосылмай атыр өткен флешкасы. Флешканы да саламыз. Флешка тұрды. Жауып саймыз флешкасын. Енді қосып көріміз. Енді қосып көрейік. Не қосылды жаннан. Так, бірнеше режимы бар екен, соңынан көрейік режимдарында, мынау қандай режим тұр екен. Стандартный режим дейді. Көріп көрейік. Нестандартный режим. Одан кейін полный кадр дейді. 5.3К. Одан кейін 4К дейді. Одан кейін кино. Кино дейді. Одан кейін ультра замедленный дейді. Енді не айтамыз, бұл жерде мынау настройкаларын өзгертуге болады. Неше өткен профессиональный деп айтсам да болады да бұны. Сол енді мынаны сөндіреміз. Не осы айтайын дегенім.